Армысыздар, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Ақтөбе Қазақстанның батысындағы медиа орталыққа айналады. Бүгін Рика медиа тобының қызметімен танысқан облыс әкімі Бердібек Сапарбаев жергілікті журналистерге жан-жақты қолдау көрсетілетінін жеткізді. Күзде ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен тұспа-тұс келген Рика ТВ телекомпаниясының 25 жылдығы атап өтіледі. Облыс басшысы кейбір мәселелерді бұқаралық ақпарат құралдарынан көріп біліп, сол бойынша тапсырма берілетінін жасырмады. Бұған дейін бірнеше ұжыммен кездескен өңір басшысы Бердібек Сапарбаев жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарымен танысуды бүгін Рика медиа тобынан бастады. Рика медиа тобы телеарна, радио, газет және кинотеатрды біріктірген. Эврика қала тұрғындары іздеп жүріп оқитын басылымның бірі. Тілшілері Ақтөбе және ақтөбеліктер жөніндегі өзекті тақырыптарды көзден таса қалдырмайды. Редакцияны Виктор Гербер басқарып отыр. Ну, как сказать, вот чисто по-народному, да. Почему народ должен страдать? Правильно. Чисто. Ну, по административному. По административному не очень. Почему? Ну, можно было наказать по-другому. Как наказать? Выиграть такое дело. От выигрывания ничего не потеряет. От света он потеряет. Самое главное, моральный перед своими детьми, перед своей семьей. Родители, а дети спросят, папа, почему отключили свет? А он скажет, нехороший дядя. Пусть дети, наверное, читают, наверное. Видимо. За что это самое? Поэтому я считаю, это правильно. Локомотив кинотеатры қаладағы ең үлкен кино көрсететін зал. Салыстырмалы түрде өзге кинотеатрлардан билет құны арзан. Медиа топтың жетекшісі Наталья Бандровская облыс әкімін журналистердің күнделікті түскі ас мәзірімен де таныстырды. Осы орайда облысқа басшы болып Бердібек Сапарбаев келгелі тілшілердің екі аяқтарына тыным жоқ. Сондықтан олар тойып тамақ ішуді қойды. Ауыз тиіп сіздің соңыңыздан аттанып кете береді деген әзіл айтылды. Аймақ басшысына телеарнаның нағыз асханасы таныстырылды. Тікелей эфирде бағдарламалар таратуға машықтанған Рика ТВ-ның өз студиясы бар. Күнделікті тәулік факт жаңалықтары осы жерден көрермендерге жетеді. Ну, творческий человек, вы посмотрите, правильно. Никто не хочет вопрос задавать. Телекомпанияда ақпараттық бағдарлама жарнама бөлімдері бар. Ақпараттық бөлім Ақтөбенің күнделікті тыныс-тіршілігімен өмір сүруде. Мұндағы тілшілер облыста болып жатқан оқиғаларды дер кезінде халыққа тарату үшін еңбектенеді. Осы орайда Бердібек Сапарбаев жергілікті журналистерге өңірде мемлекеттік бағдарламалар бойынша жүзеге асып жатқан жұмыстарды көрсету қажеттігін жеткізді. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай республикада теңдессіз идея Ақтөбе журналистерден шығуы керек. Биыл Рика ТВ телекомпаниясының 25 жылдығы егемен ендігіміздің мерейтойымен тұспа-тұс келіп тұр. Ұжым бұл істі өз мойнына алып отыр. Рика ТВ телекомпаниясының құрылғанына биыл 25 жыл толады. Ел тәуелсіздігімен бірге жетілдік. Екі мерейтойды ұштастырып, облыста халықаралық деңгейде журналистердің жиынын өткізсек деген ұсыныс бар. Бұл бастаманы қолдаған өңір басшысы телеарнаға мемлекеттік тапсырыс бойынша бөлінетін қаражат көлемін бұрынғы деңгейінде қалдыру қажет деп шешті. Қалалық әкімдікте, облыс әкімдігі де мемлекеттік тапсырыс бойынша дайындалатын бағдарламалар қаражатын биыл 5 миллион теңгеден қысқартқан еді. Ақтөбе облысы батыстың орталығы деп жатырмыз. Медиа орталықта батыс бойынша Ақтөбеде орналасын. Тіпті Ресейдің көрші облыстары өзіміздің Қызылордадан Маңғыстау облыстарына дейін хабар таратайық. Жаңа форматтар ойлап табу керек. Ұсыныстарыңызды күтемін. Республикалық тілшілер тұрып сөйлегенде жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары көлеңкеде бастарын бұғып қалады. Бұл еш жерде жазылмаған заң. Бүгін журналистер осы мәселені де көтерді. Сондай-ақ журналистер өздерімен сұхбаттасудан жалтарып, ақпаратқа сараң департамент басқармалардың бірінші басшыларының аты жөнін айтып берді. Тілшілер де өз кезегінде ақпаратты бұрмалауға жол бермеуі қажет деген ескерту алды. Мәселен, Юрий Логвиненко Ақтөбе футбол клубынан өз еркімен кетті. Жанкүйерлердің сүйіктісіне клуб ұсынған жалақы аздық еткен. Ал Манчестер Сити мен Челсиде ойнаған Абдул Разак пен Ислам Фируздың әуелден қашқынат шыққан Бердібек Сапарбаев олар қашып кетпегенде өзімізде клубқа қабылдамас едік деді. Президент Нұрсұлтан Назарбаев облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың өкілеттігін 2020 жылға дейін ұзартқаны белгілі. Осы уақыт ішінде Ақтөбе үшін қолдан келгенді жасаймын деген аймақ басшысы артымнан жақсы сөз ерсе еңбегімнің еш кетпегені деп ағынан жарылды. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Сайлауды бақылау жөніндегі республикалық қоғамдық комиссияның облыстық филиалы өз жұмысына кірісті. Комиссия құрамында ғалымдар мен қоғам қайраткерлері жастар бар. Олар парламент мәжілісімен барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының сайлауы ашық әрі әділ өтуін қадағалайды. Комиссия құрамына өңірге белгілі адамдар іріктелген. Үлкен саяси науқан басталар тұста оны бақылайтын өкілдер мен ұйымдардың жұмысы қыза түседі. Бүгін сайлауды бақылау жөніндегі республикалық қоғамдық комиссияның облыстық филиалы өз жұмысын бастады. Бұл жерге қарапайым адамдар емес, өңірге белгілі белсенділер іріктелген. Қоғамда жаңағы
елге белгілі азаматтар, Афган соғысының ардагерлері, Чернобыль апатының ардагерлері, мынау зиялы қауымдар, ғалымдар, тағы да басқа осындай белгілі еліміздегі аймағымыздағы азаматтар. Сондықтан біз ойлаймыз, комиссия жұмысын әділетті жасап, барлық кандидаттарға бірдей мүмкіншілік береді. Сайлау ашық әрі әділ өту үшін бар жағдай жасалады. Бұл ретте бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі ерекше. Комиссия төрағасы Халел Құсайынов тілшілерді бірлесе жұмыс істеуге шақырды, тіпті өтініп сұрады. Енді оның бәрі бізбен сізге байланысты, әрине. Біз сізден өтінеміз, жаңағы ақпаратты жайлаған кезде дұрыс қарап, жаңағы кемшілігі болса айтып, біздің мақсатымыз елімізде тыныштық, аспан ашық болып, жақсы адамдар мәслихат пен мәжіліске сайлануы ғой. Сайлауды бақылау жөніндегі республикалық қоғамдық комиссияның облыстық филиалымен қатар әр ауданда комиссия мүшесі жұмыс істейді. Соған орай олардың білімін жетілдіру үшін семинар тренингтер өткізіледі. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік. Өңіріміздегі мұнай өндіру компанияларының бірі КМК мұнай акционерлік қоғамы бүгін 2015 жылды қорытындылады. Мұнай өндіру көлемі былтыр 7,9% артқан. Компания басшысы дағдарысқа қарамастан қара алтынды өндіру көлемі төмендемейтінін жеткізді. Өңірімізде қара алтын өндірумен айналысатын компаниялардың бірі КМК мұнай акционерлік қоғамының ұжымы 2015 жылғы өндірістік бағдарламаның және ұжымдық келісім шарттың орындалу барысын талқылады. 2014 жылмен салыстырғанда өткен жылы өндірілген мұнай көлемі шамамен 8%, яғни 30 мың тоннаға артты. Барлығы 405 мың тонна. Аспан асты елінің 6 өкілін қоспағанда компаниядағы қазақстандық жұмысшылар саны 290. Орташа жалақы көлемі 150 мың теңге. Жаһандық дағдарыста бастысы осы қарқыннан таймай, өндірісті үдету керек, деді облыс әкімінің орынбасары Ғали Есқалиев. Біздің ойымызша және басшылардың, осы компаниялардың басшылары ойларша, ең басты мақсат бұл компаниялардың қызметкерлерін сақтап қалу. Ертең бұл қызметкерлерден айырылса, оларды қайта жинап, қайта оқыту, бұл одан да қатты кері әсер етеді. Сондықтан және екінші бүгінгі тақырып бұл өндірістік көрсеткіштер. 2015 жылы бұл компания жақсы көрсеткіштер көрсетті. Ірі кәсіпорын облыстың Темір мен Мұғалжар аудандарында орналасқан Көкжиде, Құмсай және Мәртөк кен орындарында көмірсутекті шикізатты барлаумен және өндірумен айналысады. Компания президенті Ван Циньбао облыс әкімдігінің қолдауы қашанда артықтық етпейтінін жасырмады. Облыс әкімдігі қазіргі экономикалық дағдарысқа қарамастан бізді жан жақты қолдаудан бас тартпайды. Бізде өз тарапымыздан мұнай өндіру көлемінің азайып кетуіне жол бермейміз. Жылдық жоспарларды ойдағыдай орындап келеміз. Мәжіліс соңында аймақтық деңгейде еңбек қатынастарын реттеу мұнайшылар үшін әлеуметтік кепілдіктерді қамтамасыз ету мәселелері қаралды. Облыс әкімдігі, кәсіпорын басшысы және аймақтық кәсіподақ қоғам арасында үш жақты меморандумға қол қойылды. Мейірлан Алтынбек, Сергей Калашников, Тәулік. Облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінде жаңа мемлекеттік қызмет туралы заңды түсіндіру жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгін облыстық басқармалардың өкілдері қатысқан тәжірибелік түсіндіру семинары өтті. Жиында мемлекеттік әкімшілік лауазымына сынақтан өту мерзімі мен мемлекеттік қызмет сапасын бақылау мәселелері талқыланды. Бүгін облыстық мемлекеттік қызмет істері департаментінде облыстық басқармалардың өкілдері қатысқан тәжірибелік түсіндіру семинары өтті. Жыл басында күшіне енген мемлекеттік қызмет туралы заңды тәжірибелік тұрғыда жүзеге асыру мәселесі талқыланды. Түсіндіру жұмысын жыл басынан бері жүргізіп келеміз. Бұған дейін де мемлекеттік орган басшыларымен кездескенбіз. Енді іс жүзінде осы жаңа заңның талаптарын жүзеге асыруымыз керек. Сондықтан да осы бүгінгі мамандар облыстың мемлекеттік орындарындағы нақты осы іспен айналысатын мамандар болғандықтан оларға осы практикалық тұрғыда осындай семинар
қажет болғаннан кейін бүгін біздің департаменттің барлық мамандарын қатыстырып, енді тікелей осы заңды жүзеге асыруымыз қажет. Қатысушыларға мемлекеттік қызметкерлердің сынақтан өту мерзімі мен мемлекеттік қызмет сапасын бақылау, е-қызмет ықпалдастырылған ақпараттық жүйесін енгізу мәселелері түсіндірілді. Жаңа заңға сәйкес ол да өзгерді. Енді біз меритократия қағидасын ұстанып отырмыз. Бір жоғары лауазымға ауысу үшін міндетті түрде сол лауазымнан төменгі тұрған лауазымда бір жыл еңбек өтілі болу керек. Егер онда еңбек өтілі болмаса, онда жоғарылау мүмкіндігі болмайды. Сондықтан да мемлекеттік қызметке келетін кадрлар алдағы уақытта тек төменгі лауазымдарға келіп, содан кейін ғана барып еңбек өтілін жинағаннан кейін жоғары лауазымдарға жол ашылады ол тұлғаларға. Ал жаңа мемлекеттік қызмет туралы заңы бойынша Б корпусының мемлекеттік әкімшілік лауазымына орналасқысы келетін жан бұрынғыдай байқаудың бір емес, үш кезеңінен өтеді. Ішкі және орталық байқаудан өтіп, мемлекеттік қызметке орналасқан тұлғаға жарты жыл сынақ мерзімі тағайындалады. Қазір облыстық әкімдік аппараты облыстық мәдениет және білім басқармаларының басшыларына байқау жариялаған. Байқаудың ішкі сатысы өтіп жатыр. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Тұрмысы төмен көпбалалы 10 отбасыға бүгін 100 000 теңгенің сертификаттары табыс етілді. Бұл облыстық денсаулық сақтау басқармасы ұйымдастырған жақсылық жаса қайырымдылық концертінен түскен қаражат. Ақ халаттылар акцияны ел егемендігінің 25 жылдығына арнады. Балзия Мәмбеталина қайырымдылық концертіне немересі Аяжанды ертіп Шұбарқұдықтан келген. 10 жастағы қыз бала туғаннан зағип, анасы 3 жыл бұрын қайтыс болған. Әжесінің қолында тәрбиеленіп жатыр. Көзін демдетуге келмейді. Медицина қазір оған ешқандай көмегі жоқ деп сөйдеді. Жеңілдіктер пенсиясы алып тұрады. Әлі мектебіне оқып бара алмай жүрміз. Үйден келіп оқытады мұғалімдер. Коррекционный мектепке барамыз. Мүгедек бала өсіріп отырған отбасыға бүгін 100 000 теңгенің сертификаты берілді. Қаржылық көмекті ақшадан қысылып жүрген 10 шаңырақ алды. Облыстың медицина қызметкерлері ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай концерт ұйымдастырып, одан түскен қаражатты осылай қайырымды іске жұмсауды жөн деп шешкен. Дәрігерлер сахнада ән айтып би билет. Жоқ жітік отбасы балалары көрермен болды. Отбасындағы жағдайлары қиын, мұқтаж жағдайда өмір сүріп жатқан балаларға, сондай отбасыларына 100 000 теңге деген көлемінде беріліп жатыр. Бұл жаңағы осындай қайырымдық көмек көрсету алдында арнайы жұмыстық топ құрылды және әрбір мына отбасының жағдайлары есептеліп, нағыз қажет ететін ғана отбасылар таңдалып алып, соған бүгін осындай сертификаттар ұсынылып жатыр. 25 қайырымды іс ұранымен ел бойынша өтіп жатқан мұндай шаралар әлі де жалғасын табады. Гүлвира Сейтянова, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін облыстық Алақай қуыршақ театрында бүлдіршіндерге арналған Кірпітай мен Тасбақа қойылымының тұсаукесері өтті. Жандары нәзік, қызыққа құмар балаларды достық пен адалдыққа шақыратын ертегінің авторы драматург Сая Қасымбек. Қойылымның қоюшы режиссері театр актері Нұрат Мұратовтың алғашқы туындысы бұл. Достық жайында бір-біріне көмектесу, әр уақытта қиын жағдайда қасына досы көмектесіп, қиындықтан алып шығу. Сол жайында біздің кішкентай көрермендерге арналған осындай ертегі. Қойылым күздің жаңбырлы күнінде бір-бірімен кездесіп, айнымас дос болатын Кірпітай мен Тасбақа жөнінде. Ертегіні алғаш болып бүгін нөмірі 33-ші орта мектеп оқушылары тамашылады. 2 жастан асқан балаларға арналған қойылымды облыстық Алақай қуыршақ театрының әртістері өңіріміздің барлық балабақшаларында сахналамақ. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай, осы және өзгеде ақпараттарымызды youtube.com сайтындағы Рекатабы арнасынан біле аласыздар. Амандықта көріскенше.